Бұл көктемде 12 өңірді су тасқыны әбігерге салды. 120 мыңнан астам азамат құтқарылып, эвакуацияланды. Оның 45 мыңы бала. Төтенше жағдай министрлігі өткен жарты жылдық орындылады. Ведомствоның мәліметінше, биылғы су тасқыны кезінде 11 мыңнан астам баспана су астында қалды. Автожолдардың 150 учаскісін су шайып, 11 көпір қирады. Табиғи апатпен күреске 63 мың адам қатысты, 7 мың бірлік техника, 418 жүзу құралы, 38 әуе кемесі тартылды.